Қайырлы таң, 24 кезет арнасында жаңалықтар уақыты, студияда Қуаныш Асанқызы. Ақтөбе облысында тасқын судан зардап шеккендерге жақсылық жасағысы келетін шаруа қожалықтары көп. Бірі қиын жағдайда қалған тұрғындарға мал мен егістік үшін арпа бидай тұқымын беремдесе, енді бірі баспанасынан айырылғандарға өз ауылынан 10 үй ұсынып отыр. Жұмыспен қамтимыз дегендер де бар. Жомарт жандармен тілшіміз жолықты. Орынбай Жолмұрат жұртқа жақсылық жасауды әдетке айналдырған кәсіпкерлердің бірі. Әсіресе туған ауылы Ақтастыда көмекке мұқтаж жерлестерін қолдап келеді. Шалғайда жатқан елді мекенге еріген қар суы келгенде ауылдағы жұртпен бірге 10 күн дамыл таппат. Қолда бар техникаларында жұмылдырған, ауыл шетінде әлі мол су бар. 16 жасар балама дейін өрге мініп алып 4 шақырым суды мынау Толбай елінен бір аурулар келіп соларды бала болса да отырғызып амал жоқ тастым. Ондай ауыр уақытта елдің бүкіл азаматы көтерілді, солардың арқасында тоқтатты суды. Тәжірибелі кәсіпкер қарғын судан зардап шеккен жандарға да көмек көрсетпек ойда, ал өзі ауылдағы білім ұясына қажетті заттарды алып беруге үнемі қол ұшын созып келеді. Мектептің спорт залы мен еңбек пәніне қажетті құрал саймандарды да сыйға тартқан. Енді көлік алып беру үшін жауапты мекемелерге жиі барып жүр. Аудан бойынша, облыс бойынша, республика бойынша байқауларға сайыстарға қатысуға мүмкіндіктері бар. Бірақ бізде қиналатын жеріміз көлік болмайды. Сосын бізде дейтін білім жағынан қарасақ байқаулар болады, үздік мұғалімдер болады, класс жетекшілер, сынып жетекшілер болады, соларға да бізге көмек керек, ретінде керек. Тасқыннан зардап шеккен тұрғындарға көмек көрсетем деушілер өңірдің әр өңірінен шығуда. Мәселен, Қарғалы ауданында егін егетін ірі шаруашылық қиын жағдайда қалғандар үшін 200 қой мен 50 баспақ болды. Сондай ақ бидай мен арпа тұқымдарынан 100 тоннадан бермек. Ал алғалық кәсіпкер Амангелді ауылынан 10 отбасына үй беретінін жеткізді. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе облысы, 24 кезет. Жетісу облысында жүгері алқабы 15 мың гектарға азайтылды. Бұған былтыр өнім бағасының түсіп, оны өткізуде қиындық туындағаны әсер етті, дейді сала мамандары. Есесіне аймақ шаруалары майлы дақыл көлемін 16 мың гектарға арттырып, көктемгі дала жұмыстарына кірісті. Александр Ершов Сарқан ауданындағы маңдайалды шаруашылықтардың бірін басқарады. Ол биыл 5 мың гектар жерге дән себет. Басымдық қант қызылшасы мен майлы дақылдарға берілген. Сол себепті күнбағыс алқабын 1500 гектарға жеткізді. Күнбағыс алқабын екі есеге ұлғайттық. Себебі оның түсімі жақсы, бағасы да көңілге қонымды. Біз егістік жерімізге бірнеше дақылды қатар егеміз. Бірінің шығымы аз болса, екіншісінің өніммен шығынды өтеп пайда табамыз. Шаруалар шемішкені Сарқандағы май зауытына өткізеді. Өндіріс орны күніне 200 тонна шикізат өңдей алады. Осыған дейін өнімін шетелге сатып келген кәсіпорын биыл отандық нарыққа шығуды межелеп отыр. Около месяца назад мы запустили завод по рафинации. Бір ай бұрын сұйық майды рафинаттайтын өндірісті іске қостық. Сол арқылы өз жерімізде өсірілген шемішкеден дайын өнім шығарғанға дейінгі процестің бәрін өзіміз жасайтын болдық. Яғни біздің майды толықтай отандық өнім деп айтсақ болады. Ауыл шаруашылық өндірісін әртараптандыру үшін өңірде арнайы семинар өтті. Онда шаруаларға қант қызылшасы мен майлы дақылдар туралы мол мағлұмат берілді. Майлы дақылдар біз 90 мың гектарға дейін жеткіземіз. Оның ішінде жаңағы Талдықорған қаласында орналасқан Мажико майлы дақылдарды өңдейтін зауыты биыл іске қосылады. Сондықтан да біз күнбағыс дақылын мына багарлық жерлерде оның да көлемін ұлғайтып отырмыз. Жетісу облысында көктемгі егіс науқаны мамыр айының аяғына дейін жалғасады. Аймақ диқандары биыл 540 мың гектардан астам жерге ауыл шаруашылық дақылдарын себеді. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, 24 кезет, Жетісу облысынан. Шетел жаңалықтары, Газа секторындағы үйінділерді аршып, жарылғыш заттарды залыстандыру үшін 14 жыл кетуі мүмкін. Біріккен ұлттар ұйымының өкілдері осылай деп отыр. Олар атыс шабыстан аймақта 37 миллион тонна қоқыс жиналып қалғанын хабарлайды. Былтыр қазанда басталған қарулы қақтығыстан өңірге 18,5 миллиард доллар шығын келген. Бұл Палестинаның 2022 жылғы жалпы ішкі өнімінің 97%-на пара-пар. Әсіресе тұрғын үй секторына зор залал келген.
Қираған нысандардың 65%-ы тұрғын үйлер, бір шаршы метрге 300 келі қоқыстан келеді. Есептеуімізше, оның бәрін тазартып, жүк көліктермен шығару үшін 14 жыл кетеді. Қазір Газа секторында күн күрт ысып, босқындар лагерін паналап жүрген жұрт әбігерге түсті. Ауа температурасы 30 градустан асып кеткен. Ол жылдың бұл мезгілі үшін тән емес жағдай. Жығылғанға жұдырық демекші, жұрт ыстықта сая табу үшін суға түсейін десе аймақта тіршілік нәрі тапшы. Күн ыстық, таңертеңнен бері су іздеп әлек болдым. Біріккен ұлттар ұйымының мектептеріне бардым. Онда су жоқ. Басқа мекемелерде де сондай жағдай. Мен балаларымды далаға алып шығып, суық сумен жуындырып аламын. Мына ыстыққа әрең шыдап жатырмыз. Шатырдың ішінде жатамыз. Одан күн өтіп кетеді. Тесік-тесіктен шыбын шіркей кіреді. Жаз басталмай жатып, осылай ыстық болса, кейін не болатынын ойлаудың өзі қорқынышты. Әлемде ең көп ішімдік ішетін жасөспірімдер Ұлыбританияда. Мұнда жеткіншектердің жартысынан астамы 13 жасында алкогольдің дәмін татып көрген екен. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының зерттеу нәтижесі осыны көрсетіп отыр. Жаман әдет әсіресе ауқатты отбасы балаларының арасында кеңінен тараған. Өйткені олар шарап ішетін ата-анасының қылығын жиі қайталайтынын айтқан. Жалпы мамандар 44 елдегі жағдайды салыстырған. Ұлыбританиядан бөлек ішімдік ішетін жеткіншектер Венгрия мен Румынияда да көп болып шықты. Мемлекет басшысы ұлттық құрылтайда өскелең ұрпақты кітап оқуға баулуды ширата түсу қажеттігін айтқан болатын. Сонда жаппай кітап оқитын ұлтқа айналамыз, деді Қасым Жомарт Тоқаев. Бұл ретте кітапхана ісін дамытуға да басымдық беру қажет. Президент пәрменімен кейін Астана қаласы орталықтандырылған кітапханалар жүйесі тағы 4 кітапханамен толықтырылды. Бұрын осы орталыққа қарайтын 18 кітапхана болса, қазір 22-ге жетті. 10-шы сынып оқушысы Балнұр Нұрманова қалалық кітапханаға жиі келеді. Кітап оқуға құмартқан ол шетел әдебиетіне құштар. Оқыған туындыларын құрбыларымен талқылаған да ұнатады. Балнұр санаға сілкініш жасау үшін кітапты көп оқу керек дейді. Көбіне детектив қызықтырады осы, және шын өмірде болған қазақтардың, яғни тарихи оқиғалар сол көбінесе қызықтырады. Ал кітапқа қызыққаным осы 6 сыныпта, мынау Ғали Орман атында мен 7 мектепте оқыған кезде бізді 6 сыныпта осы кітапхана шақырған болатын. Сол Харри Поттерді оқуға мен машықтандым. Орталықтандырылған кітапханалар жүйесіне 18 кітапхана қарайды. Оның 6-ауы балаларға, 11-і көпшілікке, біреуі көзінашар көретін жандарға арналған. 800 мыңнан астам қоры бар кітапхана 82 мың оқырманды қамтып отыр. Көбі мектеп оқушылары. Балалардың енді кітапқа талғамы әртүрлі. Біз негізі өзім кішкентай бастауыш сынып оқушылармен жұмыс істегендіктен, негізі балаларға ауыз әдебиетін ұстам көбінде. Себебі балалардың ой қиялы, талғамы бәрі қалыптасын деп ойлаймыз. Содан кейін балалардың өзі талғамы қалыптасқаннан кейін олар өзі таңдай бастайды кітапты. Көбінде ертегілер оқиды менің оқырмандарым. Шытырманға толы, сюжетті. Қазір шығып жатқан кітаптар Марвел, Диснейдің кітаптарын оқыған жақсы көреді. Ұлттық статистика бюросының биылғы мәліметіне сәйкес елімізде 3924 қоғамдық кітапхана бар. Оқырмандар үшін барлық жағдай жасалған. Көп жылдар бойы кітапханада қызмет еткен Ғалия Бөкейқызы балаларды 5-6 жастан кітап оқуға баулу керек дейді. Шетелдік кітапханаларға барсаңыз, 5-6 жастағы, тіпті 7 жастағы балалардың өздері құлақ қап киіп алып, ескі пластинкаларды тыңдап отырады. Мысалы, біздің кітапханаларда бұндай мүмкіншіліктер жоқ. Мысалы, бала келіп Алпамыш жырын ескі пластинкада бар ғой, мысалы, жаңа Қобыланды жырларын құлақ қаппен тыңдап отыру, не болмаса басқа ескі біздің жазылып, пластинкада жазылып кеткен күйлерді тыңдау, не болмаса әндерді тыңдау, осы жағынан әлі де біз кешеулеп жатырмыз. Кітап оқу ақыл тынысы. Оқырман үшін заманауи кітапханаларда бой көтереді. Мұны мемлекет басшысы ұлттық құрылтайда айтты. Игі бастамалардың жалғасы іспетті. Елордадағы орталықтандырылған кітапханалар жүйесі тағы да 4 кітапханамен толықты. Асан Темірқаршығұлы, Мерей Талап, 24 кезет. Көкшетауда аймақтық жас скилс байқауы өтті. Сайысқа 9 номинация бойынша 100-ге тарта оқушы қатысты. Кәсіби шеберлік байқауы осымен 3-ші жыл қатарынан ұйымдастырылды. Ал 100-ден жүйрік атанғандарға жергілікті жоғары оқу орындарына жеңілдетілген бағамен оқу сертификатын табыстады. Бизнеске арналған IT шешімдер Әбілмансұр сатып алды. Дәл осы номинация бойынша бағын сынады. Тың жоба әзірлегенін айтады. Саладағы қордаланған мәселелердің шешу тетіктері көрсетілген.
Бірінші кезекте бұл бизнесті автоматтандыру, сол арқылы уақытты тиімдету және қаражатты үнемдеу. Бұндай жобаларды өзім сайыстан бөлек, қызыққан кезде шығармашылық тұрғыдан өзім жасап, үлкен жетістіктерге жетудем. Жоба ретінде қорғап жасаса да, өзіне кәсіп ретінде бизнестегі кәсіпкерлерге сатса да үлкен үлесі зор. Оқушылар мобильді робототехника, графикалық дизайн, компьютерлік модельдеу сияқты бірнеше бағытта біліктіліктерін сынады. Биотехнология мен химиялық талдаулар жүргізді. Сондай-ақ қолөнерде назардан тыс қалмады. Балалар ағаштан түйін түйіп, түрлі бұйымдар жасады. Мен үш бойда қатысып жүргенім, ағаш өнерге. Жас кесіп, мен екінші рет қатысам. Астау, осындай тақтайға істейміз біз. Сондай үлкен жұмыстар емес, орташа. Қатысушылар көбінесе практикалық тұрғыда жұмыс жасады. Олардың еңбегін арнайы шақыртылған 28 сарапшы бағалады. Балалар өте алғыр. Біз өскелең ұрпаққа жаңаша бағыт беріп жатырмыз. Сондықтан да біз қорықпауымыз керек. Балалар осындай сайысқа келу керек, көру керек, көзбен көргенде ғана олар жұмыс жасай алады деп ойлаймын. Биыл біз оқу орындармен, университеттермен және колледждермен ынтымақтастамыз. Олар шақыру қағаздарын ұсынады және жеңілдікті бағалар оқу сертификаттары, сондай-ақ жеңімпаздарымызға үшін бағалы сыйлықтар сыйлайды. Оқушылар білім ордаларындағы оқу бағдарламасымен арнайы ұйымдастырылған көрмеден танысты. Бұл олардың болашақ мамандықты таңдауға септігін тигізері анық. Абзал Балтабаев, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан 24 кезет. Ақпараттар легосындай, келесі эфирде жүздескенше.